Қолданазар мюзик лейблының ең жас әртісі Әли алғашқы бейне баянын таспалауда. Ол мына өлеңді айтатын бұйра шашты жігіт қой. Тиме дақты қолағыма, қысырдың да жүре бердім. Бірақ бейне клипті басқа әніне түсіріп жатыр. Осыдан жақында емес, көп болды. Мен үн таспам шықты, тиме дақты. Оның ішіне үш ән кірген, тиме дақ, бәрі жақсы болады, және ғаламтор дос. Ал бейнебаянды ғаламтор дос әніне түсіріп жатыр. Ол сюжеттік клип емес, сюжет аса жоқ, бірақ та көбінесе атмосфера жағынан. Ал ол мына трек. Ғаламтор досым, ғаламтор досым. Атауы да қызық, бәлкім өзінің достарына арнап отырған болар. Ғаламтор достарым негізі көп. Өмірден қарағанда ғаламтор достарым көп десем болады. Бір адамға ғана арнап жазбадым, көп деген адамдарға жаздым. Тіпті кейбіреуімен жақында көрістім. Негізі басқаша сезім болады екен. Ғаламтордан сөйлесіп жүріп, өмірде көріскен адамымен сондай жылы ыстық сезім. Анимациялық туындыны жасап жатқан клипмейкер Амаль. Амалын тауып, ол анимациялық туындыға Әлидің өзінде түсіріп алған. Клиптің ерекшелігі сол. Басында өзім, одан кейін барып анимация. Бір, ол жерде өзімнің бөлмем болады. Сол жерде ғаламтор досымды сағынып, оған хат жазып деген секілді өзімнің әлемімді құрайтын боламын, сол бөлменің ішінде. Айта кетейік, Амальдың мұндай ертегі секілді туындыны жасап жатқаны бірінші рет емес. Оның дебюті Ғалымжан Молданазардың «Арамыз жылып қалар» бейне баяны. Бізге де күннің көзі түсетіндей сәті келе, арамыз жылып қалар, арамыз жылып қалар. Өзім стоп-моушынды жақсы көрем. Оған қоса мультфильмдер балалық шаққа жетелейді ғой. Сондықтан да осындай стильде түсірек деп шештік. Осы кішкентай кейіпкер арқылы Әлидің ішкі жан дүниесі мен көңіл күйін көрсеткіміз келді. Бұл туынды 1725 кадрдан тұрмақ, әзірге 200-ге жуығы ғана таспаланған. Сондықтан кішкентай Әлиге Амаль әлі бір ай бойы маза бермейді. Алда жұмыс көп, алайда қазір де аз емес. Қуыршақты бір ай жасадық, киімдерін тіктірдік, аяқ киімін сатып алдық. Мүсінді талай рет өзгерттік. Ендігіде қалған кадрларды түсіретін боламыз. Олай болса, үлкен еңбекпен жасалған бейне баянды күтіңіздер. Ал Әлидің өзіне оралсақ, ол жігіт тыңдармандарына жаңа туындылар дайындауда. Басқа да әндеріме бейне баяндар жоспарланып қойған. Ол тиме таққа көп замай тағы да бейне баян шығатын шығар. Тағы да үнтаспа жазып жатырмын. Ол осы жазда шығады. Әлі жазылып жатқан болғандықтан мен нақты айта алмаймын, қанша ән болады деген секілді. Ал жанрына келетін болсақ, сол бұрынғыдай инди фолк. Ал бейнебаян мен жаңа әндерді күткенше әншінің бар тректерін тыңдап қолдай отырыңыздар. Әлеге шынайы өмірдегі достары көп болсын деп тіледік.